Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрболат. Бүгін біз Shadow Fight 2 ойынына шолу жасап кететін боламыз. Бұл ойынды мен күнде ютубқа түсіріп жүретінмін. Ал енді ішінде менде қандай заттар бар екенін сіздерге айтып кететін боламын. Бұл Shadow Fight 2 ойынын мен кристалл салған болатынмын кішкене. Енді кішкене салғанмын, ол бірақ маған кері әсерін берген жоқ екен. Маған қайта күшті әсер берді. Кристалл салып едім, ағама айттым, ағам «Кристалл салып берші» деді. Сөйтіп маған осыны салдым деп айтты. Міне, 6 уровеньге жеткенмін. Профиль, енді қайсысын таңдайын? Так, осыны таңдайын. Так, сосын мына жақта төрт, төртеуі бар. 99 кристалл қалай? Себебі менде мынандай ойна, Рысты ойнаған кезде 14 кристалл деп тұр. Выживание, странные раны деген шықты және де бесконечный энергия шықты. Так, енді ең бастысы, менде осы жер осындай кәдімгілей. Ал енді опыт менде 6790, менде 2396 монета мен 99 кристалл бар екен. Жерде мен Рысқа келдім. Так, оружияларды көрсетіп кетейін. Мен мына оружияны сатып аламын. Так, сосын мынаны да сатып аламын, мынаны да сатып аламын. Достар, мынаны сатып алайын ба, әлде сатып алмайын ба? Лайк басып, комментарий жазып кетсеңіздер, сатып алатын боламын. Ал енді мен осы жерде мен мына астымен ұруды алдым. Сосын так, очельный дегенді алдым және двойной удар ноги в прыжке дегенді, үстінде басып, екі аяқты басса, айналып тұрып ұратынды алдым. Және де меситель дегенді алдым. Ол мені ұрса, 20% шанс және де 165 урон в течение 5 секунд. 5 секундта бір ұрсам, 160% удар оған қосылып, соның қапысына алатын болады. Ал мынау очная деген 19% к урон, маған 19% уронды көп істейді, 20 уронды көтереді. Және де егер менің 20% здоровьем қалсам, 19% уронды көтереді. Және де мына жақта менде мындай көп бар. Сосын мына жақта выполнение өте аз. Сосын мына жақта соңғы төртіншісі менде басылмай тұр екен. Сосын осындай настройка. Осымен, достар, менің Shadow Fightқа обзорым бітті. Кішкене шолу жасадық, өте кішкентай. Ал мен бірақ сіздерге қай оружиені сатып алайын? Мынаны сатып алайын ба, әлде мынаны сатып алайын ба, әлде мынаны да сатып алайын ба? Қайсысын сатып алайын, сіздер айтып кетсеңіздер, ал мен шығаратын боламын. Сау болыңыздар! Сізбен бірге мен, Нұрболат. Shadow Fightта кездескенше!